Сен қанша рет өзіңе ертең бастайым деп айттың? Спорт, оқу, жұмыс, өзгеріс. Бірақ бір қызығы, ертең деген күн ешқашан келмейді. Ол тек сенің миың ойлап тапқан иллюзия. Сен өзіңді алдап жүрген жоқсың, сені сенің миың алдап жүр. Біз ойлаймыз, мен дайын емеспін, мен ертең бастаймын. Қазір емес, сәл кейін. Бірақ шындық мүлдем басқа. Сен уақыт жоқ деп емес, ыңғайсыздықты кейінге қалдырып жүрсің. Өйткені кез келген жаңа нәрсе қиын, белгісіз, энергия талап етеді. Ал ми не істейді? Ол бірден қорғаныс режимін өтеді. Миыңның екі негізгі жүйесі бар: автомат жүйе, ойлау жүйесі. Бірақ 90% жағдайда автомат жүйе жеңеді. Сен кейде шын ниетпен өзгергің келеді. Тіпті кей сәттерде өзіңе болды, мен енді өмірімді өзгертем деп айтасың. Сол кезде бәрі шынайы сияқты көрінеді. Сен жоспар құрасың, қиялдайсың, ішіңде күш пайда болғандай болады. Бірақ уақыт өткен сайын сол энергия жоғала бастайды. Ал ертең келгенде сен қайтадан бұрынғы әдеттерге ораласың. Ми сенің шешіміңді қате деп есептемейді, ол тек энергия үнемдейді. Ең қызығы, ертең өте сенімді көрінеді. Неге? Өйткені ол қауіпсіз. Ертең дегенде ми жауапкершілікті сезбейді. Ауырлық жоқ, стресс жоқ. Сол үшін ми ертең идеясын жақсы көреді. Бірақ проблема, ертең ешқашан бүгін болмайды. Мына циклды қара. Бүгін бастаймын десең, қиындық пайда болады. Ми қашады. Ол айқайламайды, тек жай ғана сыбырлайды. Бүгін емес. Шаршап тұрсың, ертең бастармыз. Ертең дәл сол сценарий қайталанады. Сол үшін адамдар жылдар бойы спорт бастамайды, бизнес ашпайды, өмірін өзгертпейді. Себебі олар уақыт жетпей жатқан жоқ. Олар циклден шыға алмай жүр. Адамдар ойлайды, мен өзгерісті қаламаймын. Жоқ. Көп жағдайда адам өзгерісті қалайды. Бірақ ми белгісіз нәрседен қорқады. Өйткені ми үшін жаңа нәрсе қауіп, белгісіздік стресс. Сол үшін сен жаңа өмірді қиялдайсың, бірақ ескі өмірді жалғастырасың. Сенің миың саған қарсы емес, ол сені қорғап жүр, тек ескі тәсілмен. Қазіргі әлемде сенің миыңмен бәрі күресіп жатыр. TikTok, қысқа видеолар, бітпейтін лента, әдемі дыбыстар, жарқын суреттер. Бұлардың бәрі кездейсоқ жасалмаған. Олар сенің миың тоқтай алмайтындай етіп құрылған. Сен тағы 5 минут қана деп ойлайсың, бірақ 1 сағат өтіп кетеді. Ең қауіптісі, сен шаршағаныңды да байқамай қаласың. Өйткені миың әр жаңа видеодан, әр жаңа ақпараттан кішкентай рахат алады. Бұл рахат ұзақ емес, бірақ ми соны қайта-қайта іздейді. Сол үшін адам кейде тыныш отыра алмайды. Телефон жоқ кезде ішкі мазасыздық басталады. Өйткені ми үнемі стимулға үйреніп қалған. Бұрын адамдар ұзақ ойланатын, кітап оқитын, тыныштықта отыратын. Ал қазір көп адамға 5 минут үнсіз отырудың өзі қиын. Өйткені ми тез рахат қайда деп іздейді. Сосын шынайы өмір баяу көріне бастайды. Кітап оқу қиын, ұзақ жұмыс қиын, бір нәрсеге фокус сақтау қиын. Өйткені өмір қысқа видео сияқты емес. Нағыз өзгеріс уақыт талап етеді, сабыр талап етеді. Бірақ ми жылдам нәтиже қайда деп іздей береді. Сол үшін көп адам маңызды нәрсені емес, жеңіл нәрсені таңдайды. Сен қай нәрсеге күн сайын уақытыңды берсең, біртіндеп соған айнала бастайсың. Егер миың үнемі қысқа, жеңіл контент көрсе, терең ойлау қабілеті әлсірей бастайды.
Адамдар үлкен өзгеріс күтеді, бірақ ми үлкен өзгерісті қабылдамайды. Сол үшін күнде 3 сағат оқимын, ертеңнен толық өзгерем сияқты нәрселер ұзаққа бармайды. Ал кішкентай әрекет қауіпсіз көрінеді. 5 минут, тек 5 минут, бірақ дәл сол 5 минут жаңа өмірдің басы болуы мүмкін. Мүмкін сен өзіңді көп кінәлайтын шығарсың. Неге мен осындаймын? Неге басқалар жасайды, мен жасай алмаймын? Бірақ сен жай ғана автомат әдеттермен, ескі реакциялармен, қорқынышпен өмір сүріп жүрсің. Бір күні адам тоқтап, өз өміріне сырттан қарай бастайды. Сол кезде ол бір нәрсені байқайды. Кейбір нәрселер қайта-қайта қайталанып жатыр. Бірдей таңертең, бірдей ойлар. Тіпті күндер өзгерсе де, ішкі әлем өзгермеген. Адам жаңа өмірді армандайды, бірақ ескі ойлау жүйесімен өмір сүре береді. Міне осы жерде көп адам қателеседі. Олар өзгерісті сырттан күтеді. Жаңа мүмкіндік, жаңа мотивация. Бірақ шын өзгеріс ішкі жүйе өзгергенде ғана басталады. Егер адамның ойлары өзгермесе, өмірі де көп өзгермейді. Өйткені адам кейде уақыт өтіп жатқанын сезеді, бірақ өзі өзгермей тұрғанын байқамайды. Көп адам мотивация іздейді, бірақ кейде адамға мотивация емес, түсіну жетіспейді. Өзін түсіну, миының қалай жұмыс істейтінін түсіну, неге қашатынын түсіну. Өйткені сен өзіне қарсы емессің. Сенің миың да саған қарсы емес. Ол жай ғана сені ауырлықтан қорғауға тырысып жүр. Бір күні артқа қарап өзгергеніңді байқайсың, бірақ ол өзгеріс бір үлкен мотивациядан басталмайды. Ол бір кішкентай саналы әрекеттен басталады. Өзгеріс бір күнде болмайды, бірақ адам өз санасын түсіне бастаған кезде, оның өмірі баяу өзгере бастайды. Келесі видеода сен өзіңді емес, ойың арқылы көресің, соны ашамыз.